Армыстар эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда мен Мирлан Алтынбек. Родниковка ауылында үй жарылды. Оқиға кеше күндізгі сағат 3-4 шамасында болған жарылыс салдарынан бір адам зардап шекті. Қазір облыстық жедел жәрдем ауруханасының жан сақтау бөлімінде жатыр. Оқиға кеше Родниковка ауылындағы Үміт көшесінде болды. Жарылыс кезінде үй иесі жұмыста болатын. Үй ішінде тек әпкесі қалыпты. Светлана Қарағұлованың айтуынша, ауылда газ құбырларын жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Алайда газ қызметкерлері ол туралы ескерту жасамаған. Мен сонда мектепте жұмыста болғам. Сол кезде балам звондады. Мама біздің үй атылып кеткен. Тез жүгір үйге деп. Мен жүгіріп келдім, сразу бәрін тастап қалай вот болдым, мектепте солай жүгіріп келдім. Жүгіріп келсем, далада апам жатыр қардың үстінде. Голая бәрі жамп кеткен, аяғы сынған. Атылған, үйден дымда дұр жоқ қошы мен келгенде. Жамп кеткен. Мен жүгіріп келдім сразу. 3:39-да мен, 3:42-де үйге уже жүгіріп келдім. Мына тұрған жерде мектеп. Газовая служба на адам дар варикен у середа, потому что газовая служба, ну, жұмыстары жүргізілватырды. Олар газды сөндірген, бірақ үйге кіріп айтпаған, крандарды сөндірмеген. Ну, мен өзім ойлайым, что апам, наверное, шырпы жағып, шай қоям ба, деді ма. Біз білмейміз, аха. Мен өзім ойлайым, что газдың несінен, наверное. Родниковка ауылына газ тарту жұмыстары өткен жылдың 90-сында жүргізілген. Светлана газ кіргізетін болғандықтан үйіне жөндеу жұмыстарын жүргізіпті. Жиһаздарын да жаңартқан. Алайда барлығы жарылыспен бірге кетті. Бұл үйде Светлана екі баласымен және әпкесі тұрады. Бір баласы денсаулығына байланысты жұмыс істемейді. Ауыл әкімдігі зардап шеккен отбасына уақытша коммуналдық үйге орналастыратын болды. Помощь с нашей стороны. У нас есть. Ауылда екі пәтерлі коммуналдық үй салынған болатын. Қазір ол жерге отын, тағы басқа қажетті заттар жеткізіліп жатыр. Әзірге отбасын сол жерге орналастырамыз. Біздің тарапымыздан берілетін көмек әзірге осы. Алайда комиссия құрылып, шешім шыққан соң қолымыздан келген көмекті жасаймыз. Оқиғадан зардап шеккен Ұлболсын Қарағұлова бала кезден мүгедек. 58 жастағы әйел қазір облыстық жедел жәрдем ауруханасының жансақтау бөлімінде. Дәрігерлердің айтуынша, оның халі өте нашар. Қазіргі таңда жағдайы ауыр, жансақтау бөлімде, күйік жарақаты денесін, жоғарғы шеткі мүшелері, жоғарғы төменгі шеткі мүшелерін және тыныс алу жолын күйік шалған. Және сол жақ балтырының екі тобығының ашық сынығы. 70%. Газдың иісін ауылда Светланадан басқа бірнеше үйдің иелері сезген. Мұны айтып, әкімшілікке де газ мекемесіне де барыпты. Алайда нәтижесі осы. Тұрғындар Үміт көшесінде орналасқан балабақшамен барлық үйге қауіп төніп тұр деп алаңдаулы. Здесь идет теплотрасса старая. Мына жерде ескі жылу құбыры жүріп жатыр. Технологияға сәйкес олай болмау керек. Мына үйлер мен балабақшаға да қауіп төніп тұр. 104-ке хабарлассақ телефондарын ешқашан көтермейді. Ну вот этот запах начался вот с момента, когда дали газовое отопление. Газды бергеннен иіс шығу басталды. Сол кезден бастап әкімшілікке хабарластым. Олар қажетті мекеменің өкілдерін жіберіп тексертті. Бірақ олар барлық мәселе үйімнің пешінен деді. Кейін өрт сөндіру мекемесінің мамандары тексеріп, пештен емес екенін анықтады. 2 ай бойы үйіме кіре алмай жүрдім. Себебі иістен аурамын. Енді міне жарылыс болғаннан кейін бәрі қозғалып жатыр. Түсіру тобы барған кезде оқиға орында Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамы мамандары жүрді. Олар газ шығып тұрған құбырларды жою жұмыстарымен айналысып жатыр. Тұрғындардың айтуынша, олар бұл жұмысты жарылыстан соң түнгі сағат 1-де бастаған. Болған жағдай туралы бізге газ мамандары мәлімет беруден бас тартты. Мереке қарсаңында аналарымыз жылап жатқанда олардың берген жауаптары мынадай болды. Здравствуйте, а вы можете сказать, что произошло? Оқиғаға байланысты облыстық төтенше жағдайлар департаменті арнайы топ құрған. 15:28 Матукский район, поселок Родниковка, по улице Умит, в частном доме произошел хлопок газовоздушной смеси с последующим возгоранием. Мәртөк ауданына қарасты Родниковка ауылында күндізгі сағат 15:28-де тұрғын үй жарылған. Бір адам зардап шекті. Оқиға болған жерге арнайы топ жіберілді. Қазір тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал газ құбырына жауапты Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамынан толыққанды жауап алу мүмкін болмады.
Все будет результатом расследования. Оқиға болған аймақ аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына тиесілі. Аудан әкімшілігінде комиссия құрылады. Шешімін содан кейін ғана жариялаймыз. Қазір жарылыс болған үйдің орнын тұрғындардың күшімен тазартылуда. Үй тұруға жарамсыз шығынды кім өтеп, отбасының алдағы тағдыры қалай болары беймәлім. Әсел Салимова, Қанат Тасмағанбетов, Тәулік. Тахауи Ахтанов атындағы облыстық драма театры бүгін құлпырған гүлге толды. Гүл дегеніміз ана, ару, әйел. Оларды қала әкімі Ерхан Омаров құттықтады. Көңілді әуенмен ерекше құрметке толы мерекелік кешке біздің тілшіміз де қатысып келді. Студенттер жерді биліктің тұтқасын ұстаған нәзік жанды ару. Шектермен іскер әйелдерді биліктің тұтқасын ұстаған нәзік жанды аруларды есік алдында қарсы алып, ілтипат көрсетті. Бұл күні Тахауи Ахтанов атындағы драма театрыші ән мен күйге толды. Әуезді әуенді әуелеткен оркестрдің тартуы осы. Бір-бірін мерекемен құттықтаған арулар ұлттық нақыштағы сем киім киген студенттермен суретке түсіп жатты. Олардың барлығын 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні біріктірді. Сусынмен жеміс жидекке толы үстел құттықтауларда шек жоқ. Бұл кеште қолөнер бұйымдарының көрмесі де ұйымдастырылды. Түрлі әшекейлер, қуыршақтар көз қуантады. Осы кереметті тамашалаған соң арнайы шақырылған қонақтар залға өтті. Олар көп балалы аналар, соғыс ардагерлері мен тыл еңбеккерлері, ауған жауынгерлерінің аналары, қаланың құрметті азаматтары, дәрігерлер, мұғалімдер. Бір сөзбен айтқанда еңбегі еленген нәзік жандарулар. Қала басшысы 300-ден астам әйелді мерекемен құттықтады. Көктемнен шуақты күндерімен сабақтаса келетін бұл мейрамды тойламайтын халық жоқ. Бәрімізде ананың ақ сүтінен нәр алып өсіп келеміз. Күллі дүние абзалды асыл жандардың алдында бас иеді. Құрметтесек, ананы құрметтейік дегендей, мереке қарсаңында біз аяулы 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Арнайы сыйлық та әзір. Бір тал раушан гүлімен сыйлыққа толы себет қала әкімінің аналарға, аруларға деген сыйы. Сондай ақ әйел әлемнің шуағы атты мерекелік кешке әнші Мирас пен Құралай қатысты. Әннен шашу шашылды. Сен сияқты мен ешкім еркелетін. Бұл күнгі тілек ағыл тегіл бәрі ізгі шын жүректен айтылды. Алдымыздағы келе жатқан керемет көктем мерекесінің қарсаңында бүгін Ақтөбе қаласының әкімдігі біздің қаламыздың аруларын осындай керемет мерекемен құттықтай отыра, бәрінің отбастарына тек қана бақ береке тілеп, осы еліміз тыныш болсын, әрқайсының отбасының амандығын тілейміз. Бәріңізге де дендерің сау болсын, мейрамдарың құтты болсын, жастар аруақты жемісті болсын, табысты болсын. Ақтөбе қаласының барша әйелдер қауымын бүгінгі халықаралық 8-ші наурыз әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Құттықтай отырып сіздерге жұмыстарыңызға табыс, дендеріңізге саулық, мол бақыт тілеймін. Әрқашан құлпырып жүре беріңіздер. Арулар, сіздерді бүгінгі мерекелеріңізбен құттықтаймын. Зор денсаулық, ашық аспан тілеймін. Біз де аналарды, аруларды 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күнімен құттықтаймыз. Әлемді алақанымен аялағандардың жүрегін ешқашан кірш алмасын. Алтынай Сағындықов, Алексей Оразов, Тәулік. Ал студенттер мен ерікті жастар бүгін аялдамада ерекше мерекелік шара ұйымдастырды. Олар түрлі бағыттағы қоғамдық көліктерді аралап, ішіндегі жолаушы әйелдерге гүл сыйлады. Осылайша жастар күйбең тірліктің қамымен жүрген нәзік жандыларға тосын сый жасады. Бұл сыйлықтарды студенттер өз қолдарымен жасаған. Бүгін 200-ге жуық қағаз гүлмен құттықтау хаттары аялдамадағы аналарға тарту етілді. Автобустан түскен жолаушылар тосын сыйға таңданыс білдіріп жатты. Дегенмен жастарға дән риза, алғыстарын жаудырды. Рахмет балалар, бақытлы болыңыз. Сіз мені сыйлағанға Алла Тағала сізді сыйласын. Автобустан 27-ден түштім де маған цветы подарили девчата. Рахмет.
8-ші наурыз мерекесіне орайластырылған акцияға жоғарғы оқу орындары мен колледж студенттері қатысты. Автопарк жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі 20 бағыт бойынша қатынайтын көлікті аралап, сыйларын таратты. Шараның мақсаты жастарды, әйелдерді құрметтеуге шақыру, аналарға мерекелік көңіл күй сыйлау. Бұл акцияны біз бірінші жыл емес, екінші жыл қатарынан ұйымдастырып жатырмыз. Ең басты жастарды, жастардың бойында үлкендерге құрметтеуді жеткізу. Акция осымен екінші жыл қатарынан өткізіліп келеді. Былтырғыға қарағанда аналарды мейраммен құттықтауға ниет білдірген студенттердің қатары да көбейген. Жанар Датқызы, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Облыстық мәслихаттың депутаттары кезінде мемлекеттік қызметте болған нәзік жандыларды көктем мерекесімен құттықтап жүр. Депутат Всеволод Чегельский бүгін Татьяна Бородулинаның үйіне барып зейнеткерге құрмет көрсетті. Нам очень приятно, что вы житель нашего города, хорошего города Актюбинска. Еще раз праздник у вас. Спасибо большое. А мне приятно. Құшақтаулы гүл, мерекелік торт, шағын сыйлық. Татьяна Бородулина таңертеңнен бері қонақ күтіп жүр. Мемлекеттік қызмет ісінің ардагерін әйелдер мерекесімен құттықтауды халық қалаулысы Всеволод Чегельский де ұмытпады. Зейнеткерге ұзақ ғұмыр, қажымас қайрат тіледі. Қария ізбасарларының ықыласына шексіз ризашылығын білдірді. Сегодня замечательный день. Бүгін тамаша күн, қуанышқа, бақытқа толы күн. Біз әйелдер көктемнен көп үміт күтеміз, жақсылық күтеміз. Ақтөбелік нәзік жандылар Қазақстандағы ең белсенді әйелдер дейді. Бұл жайт мені қуантады. Мен сіздерге таусылмас күш қайрат тілеймін. Татьяна Бородулина кеңес үкіметі тұсында біраз жыл өлкелік комсомол комитетінің хатшысы болды. Кейін Ақтөбе гуманитарлық колледжінде қызмет етті. Бүгінде 77 жасты толтырған қария әлі де тың, әлі де белсенді. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік. Облыстық тарихи өлкетану музейінде 8 наурыз халықаралық әйелдер күніне орай облысқа белгілі суретші зергер Болат Атыраубаевтың жеке көрмесі ашылды. Алтын күміс бойға сән атты көрмеге суретші зергердің қолынан шыққан сақина, білезік, отау жүзік, құдағай жүзік, сырғалардың түрлері және басқа да асыл металдан жасалған зергерлік бұйымдар қойылған. Шебер күмістен ұлттық нақышта авторлық зергерлік бұйымдар дайындап, оларды қалпына келтірумен айналысады. Сондай-ақ тоқыма картина, гобелендер жасаумен де айналысады. Жұманың басты жаңалықтары осындай, мерекелеріңіз құтты болсын әйелдер, сау болыңыздар.